өңір жаңалықтарына оралайық аймақ басшысы қаладағы бір қатар жаңа нысанның жұмыс барысын көрді алдымен жаңа сауда ойын сауық орталығында болды нысан екі кезеңде пайдалануға бермек дәлірек айтсақ шілде айының соңында жалпау аумағы 44 мүн шаршы метр болатын мультифункционалды сауда ойын сауық орталығы ашылады ол жерде бірін дүкендерінен бөлек балалар мен жасөспірімдерге арналған қазақстандағы ең үлкен жабық ойын сауықтар паркі жұмыс жасайды екінші кезең аясында сауда орталығының аумағын жетпіс шаршы метр деңгейге кеңейтуде жоспарда бұдан өзге сәңкебай батыр даңғылы мен едіге батыр Данғылының бойында сауда ойын сауық орталығына дейін амфитеатр бұрқақ және өзге де заманауи қыдыратын аймақ салынады жобаның жалпы құны бес миллиард теңге бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы аясында мемлекеттік қолдау көрсетілді бірінші кезеңде 600 адамға дейін толық пайдалануға берілген соң мың адам жұмыспен қамтылады сондай ақ облыс әкімі ақтөбе тігін фабрикасында болды сегіз ай жұмыс жасаған фабрика өндірісті қуаттылығын жылына 240 жүз бұйымға дейін өсіріп алпыс адамды жұмыспен қамтыды қазіргі таңда фабрикада жиделер, спортшылар киетін қысқа жеңді тоқма көйлектер мен спорттық костюмдер тігіледі сонымен қатар өңір басшысы батыс екі шауғын ауданды жаңадан ашылған қонақ үйдің жұмысымен танысты жоба құны 2 миллиард теңге қонақ үй нөмірлерінен бөлек келушілерге қолайлы болу үшін мәжіліс залы мейрамхана әсемдік салоны фитнес залы бар елуден адам жұмыспен қамтылған